Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын және осы видеоға подписаться етуді сұраймын. Бір бассаңыз, мен қатты риза болып қаламын. Авто экстра баланс не екен дегеніміз, ол автомат түрде сіздің единицаңыз 100 немесе одан төмен болса, ол автомат түрде сізге 250, 350, 500 немесе 750 мың единица береді. Яғни былай айтқанда, қарызға береді. Авто экстра балансқа қосылу үшін жұлдызша 911 жұлдызша 4 тор басасыздар. Авто экстра балансты өшіру үшін жұлдызша 911 жұлдызша 4 жұлдызша 5 тор басасыздар. Авто экстра баланс соңғы 3 ай, номеріңіз сатып алғанға 3 ай болу керек минимум. Яғни 1 ай, 2 ай сатып алсаңыз, ол сізге мүмкіншілік болмайды. Единицаңыз 0-ден 100-ге дейін болу керек. Бір айда бір рет болса да единица толтырылу керек. Экстра мегабайт, экстра баланс, қарыз болмау керек сіздер. Және автоплата, авто экстра баланс, анағыдай, егер автоплата енді қоссаңыз, осы авто экстра баланс деген өшіріледі. Так, экстра мегабайтқа задолженность болмау керек. Құрметті бауырлар, жарнамаға да айып етпеңіздер. Осы жерге басып, түрлі дизайнда жасалған киімдерді көруге болады. Міне, сайтқа басам, киім сатып алуға болады. Халық көп алатын, міне осы, осылар, Моргенштерн деген әнші. Адамдардың жазған пікірін оқуға болады. Бір сұрақтарыңыз болса, әлеуметтік желі арқылы қоюға болады, немесе телефон арқылы. Адрестері бар өздерінің. Көріп отырғандай, тек футболка емес, маска, свитшот, футболка, худи, пледы, шарф, кружка, көптеген киімдер сатып алуға болады. Барлығы дизайнмен жасалған.